Қаламқасты не үшін босатқан? Оны Ержаннан сұрау керек. Үндемей жүріп, Қаламқастың аяғын ауыр қылып қойыпты ғой. Сен өтірік айтсаң да, кішкене құрастырып айтшы. Жаңа Ержанның инструкторға «Қаламқастың аяғы ауыр» деген анықтама қағазын беріп жатқан өз көзіммен көрдім. Серьезно ма, не? Серьезно айттым. Ә? Құтты болсын! Жиналып қалыпсыздар ғой. Жиналып қалыпсыздар. Иә, жиналып қалдық, құтты болсын, айтпайсыңдар ғой, а? Түсінбедім. Мен түсінбедім. Е, мен да неге «босатылды» деп жазып қойған? Соны айтам, «босатылды» емес, «босанады» деп жазу керек қой. Сенің екі қабат екенін білеміз бәріміз, е? Білеміз ғой. Не? Не емес, сен жасырмай ақ қой бізден, е? О, Батя! Міне! Құтты болсын! Молодец екен, красавчик! Молодец, қашан үлгересіңдер, айтпайсыңдар ғой сендер, е? Киндер пати қашан, е? Ержан, сен бір минутқа бола ма? Бір-ақ минут па, не? Аяғына салғым деген ана.